Менің есімім Перизат. Мен әрқашан еркіндікке ұмтылдым. Негізгі менің мамандығым – ағылшын тілі мұғалімі, бірақ мен мұғалім болуды емес, желілік бизнесті таңдадым. Бұрын мен бірнеше желілік компанияда жұмыс істедім, әрқайсысында топ лидерлердің қатарында болдым. Айлық табысым 500 мың мен миллион аралығында болды. Бірақ мен ішімнен сезіндім: мұның бәрі мен қалаған өмірдің бастамасы ғана. Мен ғана емес, менімен бірге бүкіл командам табысты болсын дедім. Сөйтіп, мен іздеген компанияны таптым. Ол – Siberian Wellness. Siberian Wellness компаниясына келген сәтте мен бірден түсіндім: мұнда бірінші күннен бастап табыс табуға болады. Қарапайым адам таныссыз-ақ нағыз бизнесті құра алады. Siberian Wellness – бұл кез келген адам үшін ашық есік. Сен кім болсаң да, қайда тұрсаң да, кіммен аралассаң да, бәрібір. Мұнда табыс сенің қалауына, ниетіне және қадамына байланысты. Мен осы компанияда бар болғаны 1 жыл 7 ай жұмыс істеп келемін. Бүгінде менің ай сайынғы табысым 4 миллион теңгені құрайды және де мен 25 миллион және 38 миллион теңге премияларының иегерімін. Мен қазір платиналық лидер деңгейіне жеттім. Ең қызығы не екенін білесіз бе? Менің бизнесімде бірде бір таныс адам жоқ. Мен бәрін суық нарықтан бастадым. Жай ғана қорықпадым, күтпедім, кейінге қалдырмадым. Бірінші күннен бастап іске кірістім. Ал 1,5 жыл ішінде неге қол жеткіздім? Астанадан 100 шаршы метр бизнес класс пәтер сатып алдық 70 миллион теңгеге. Компаниядан автопроект бойынша көлік алдым және командамнан 200-ден астам қыз келіншек автопроектке қатысты. Балаларым қымбат оқу орталықтарында оқиды, жиі саяхаттаймыз. Мен уақытымды өзім жоспарлаймын, өзіме жұмыс істеймін. Енді мен сенімді түрде айта аламын: Siberian Wellness – бұл жай ғана сапалы өнім шығаратын компания емес, бұл жұмыс істеуге, үйренуге, әрекет етуге дайын әр адамға берілетін мүмкіндік. Егер сен де бастаған кезде, тегін тіркел, өнімді байқап көр, маркетинг жоспарын үйрен, жай ғана сөйлей баста. Siberian Wellness менің өмірімді өзгертті, сенің де өміріңді өзгерте алады. Тек баста, ертең емес, дәл қазір.